өңірде коронавирус жұқтырғандар саны күн санап артып келеді соңғы тәулікте кесел бес жүз анықталды аурудың аяқ асты асқынуына атыраулықтардың шектеу шаралары немқұрайлы қарауы себептейді дейді санитар мамандар дәрігерлердің айтуынша соңғы кезде халық шықтықтық сақтау вакцина алу бетперде тауы секілді қарапайым ережені мүлдем ұмытқан үй карантинінде 3443 науқас ем қабылдауда модульдік ауруханада жүз жетпіс бір тезиопульмонологиялық орталықта отыз аудандық инфекциялық стационарларда 48 жерлесіміз вируспен күресуде ал жансақтау бөліміне 12 пациент түсті тағы оның үйкеуі өкпені жасанды жилетін аппаратына қосылған айта өтек бағалау матрицасы бойынша облыс қызыл деңгейде тұр